Bangladeş astanasında bolgan jarlıs әлемнин алпауыт кийим өндүрүүчү компанияларын алаңдатып отур. Тепти кийбири бул элге инвестиция куюу маселесин кайта карамак. Казырдын өзүндө бир катар шетелдик компаниялар өз кызматкерлерин чакыртып алууда. Дакага каржы куюуда Жапон кәсипкерлери де кайта карамак. Себеби террорлук шабуулда бул элдин 7 азаматы мерт болгон. Bangladeş әлемдегі ең кедей елдердің қатарындағы мемлекет. Мұндағы кәсіптің 80% киім өндірісіне негізделген. Тұрғындардың 4 миллионы сол салада еңбек етеді. Дакка орталығында болған қастандық шабуылдың кесірінен енді олар өнеркәсібін өркендетуге жұмсалғалы отырған 26 миллион доллар инвестициядан қағылуы мүмкін. Себебі осы бүліктен кейін Uniqlo, Marks & Spencer және Gap сынды алып компаниялар мұндағы өндірісті қаржыландыруға арналған келісімді қайта қарайтынын мәлімдеді. Дегенмен Жапонияның ұжымдық қауымдастық басшысы осы жарылысқа бола Дакка мен бизнес байланысты үзуге болмайтынын мәлімдеді. Bangladeş'ke baruda birden doğaruğa bolmaydı. Sebebi Bangladeş ve Afrika yıldırında bizden biznesimiz öte köp. Eğer osu jarlıstan kiyin Bangladeş'te kaupta aymaqka kossaq, onda Europa yıldırı de kaupta op sanılar. Tipte Rio'daga Olimpiyadaga barudan bas tartuğumuz mümkün. Sonduktan bul kürdülü mesele. Бүгінде Жапония Бангладеш өнеркәсібіне инвестиция құйып отырған бірден-бір мемлекет. Қазірдің өзінде Токио мұнда 16 миллиард доллар қаржы құйған. Сондықтан билік басындағылар әріптестікті сақтап қалу үшін қауіпсіздікті күшейтіп, Бангладештегі Жапон азаматтарын төніп тұрған қауіп жөнінде дер кезінде жүйелі ақпараттандырып отыру қажет дейді. Лаңкестік шабуыл кезінде қаза тапқандардың барлығы ел болашағының өркендеуі үшін еңбек етіп жүргендер. Халықаралық ұйымдармен бірлесе отырып, жантүршігерлік әрекетке барған лаңкестерді түп тамырымен жоюға бар күшімізді саламыз. Бангладеш астанасы Даккада бірінші шілде күні болған террорлық шабуылдан 22 адам ажал құшты. Олардың 9-ы Италия, 7-і Жапония азаматы. Қастандықты Ирак пен Левант лаңкестік ұйымы мойындады. Дегенмен билік өкілдері шабуылды өзге содырлармен байланысы жоқ. Жергілікті Джамаат уль Муджахиддин тобы ұйымдастырған болуы мүмкін дегенді айтып отыр. Талғат Бекәбдіғожаев, Әсем Айсахип, 24 KZ.